Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданында бүтін бір ауылда аудан орталығымен байланыстырып тұрған көпір мен жолда қарғын су шайып кетті. Қазір халық ары-бері тек қайықпен өтіп жүр. Оларға құтқарушылар мен жергілікті атқарушы орган өкілдері көмектесуде. Мамандардың айтуынша, әзірге елді мекендерге тасқыннан тікелей төнген қауіп жоқ. Топтеректің халқы қайыққа қарап қалды. Таудан арқырап келген су шағын көпірді қиратып өте шыққан. Қазір ары-бері қатынаған тұрғындарға құтқарушылар көмектесіп жатыр. Кешелі бері 50-ден астам адам тасымалданыпты. Аудан әкімдігінің мәліметінше көпір мен ауылдың арасы 4 шақырым, сондықтан елді мекенге қауіп жоқ дейді. Су деңгейі төмендегеннен кейін айналма жол салынатын болады және жазғы уақытта бұл көпірді қайта жөндеуден өткіземіз. Судың деңгейі әлі төмендеген жоқ, көріп тұрғандарыңыздай. Дегенмен де ауылдарға деген қауіп жоқ. Облыста тасынға жоғары дайындық кезеңі басталғалы 2 ай болды. Арықтар мен соғарлар күл қоқыстан қардан ашылып, қауіпті деген жағалауда бөгет салынып жатыр. Күн жылынған сайын әзірлікті пысықтап, сақтықты күшейтудеміз, дейді мамандар. 442 арық, 71 арна және 447 көпір қар мен қоқыстан тазартылды. 368 мың текше метрден астам қар шығарылды. Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері халықты су тасқыны кезеңінде дайындау мақсатында 149 елді мекенде 270-ден астам рейд жүргізді. Бұл рейдте 20 мыңнан астам халық қамтылды. Төтенше жағдайлар департаменті өздері қамданып қана қоймай, қарғын судың астында қалған қостанайлықтарға да көмек қолын созбақ. Ол жаққа 10 құтқарушы шеріп көлігімен жүзу құралдары жіберілді. Олар 1500 шақырымды артқа тастап, құтқару жұмысына атсалысады. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет.